Жолдаудан туындайтын тағы бір міндеттің орындалу барысына келсек, Шығыс Қазақстандағы ірі кәсіпорын жұмысшыларының жалақысын 20%-ға дейін өсіретін болды. Келер жылдың қаңтар айынан бастап еңбекақының артатыны туралы бүгін Қазцинк компаниясы мәлімдеді. Кәсіпорында қазір барлығы 21 мыңнан астам адам еңбек етеді. Бұл облыстағы жұмысшылар саны жағынан ең ірі кәсіпорын. Мыс, мырыш, қорғасын, алтын, күміс өндірісімен айналысады. Компания басшыларының айтуынша, қазір әр жұмысшының айлығы нақты қаншаға көбейетіні есептеліп жатыр. Тілші бейнематериалы. Бүкіл компания бойынша алғанда орташа жалақы шамамен 10%-ға көбейет. Ал жеке мамандықтар бойынша қарағанда еңбекақының көлемі әртүрлі өзгерет. Мысалы, қайсы бір мамандардың айлығы 3-4%-ға, ал кейбіреуінде 20-25%-ға дейін артады.